Бәріне сәлем! Мен университет оқытушысының бір күні деген влог түсіргім келіп жүргеніне бірталай күн болды. Оның алдында да түсіруге тырысқам. Қазір мына жерге қойып кетемін. Мен түсіруге ұмытып кете беріп жүрдім. Бұл видеоларда менің келгенім, біраз кітаптарымыз, практикумдарымыз шығарылғаны және де параларды өткізгенімді көре аласыздар. Бүгін де осы 9-да парам болды, таң атпай келдім университетке. Ең көп уақытым пара өткізумен өтеді, студенттермен. Алайда кейбір күндері өзіміз де бірдеңе үйреніп, обсуждать етіп, дискуссиялар өткізіп, әртүрлі шаралар өтеді университетте, соларға да белсенді қатысуға тырысып жүреміз. Мысалы, бүгін әйелдердің қоғамдағы рөлі туралы, теңдік туралы, гендерлік өте қызықты пікірталас болды. Егер сіздерге толығырақ осындай влог қызықты болса, жазыңыздар. Мүмкін, толығырақ бір влог түсірермін, бір апталық па, сондай. Сол, сау болыңыздар, көргендеріңізге рахмет.